Кәсіпқой бокста ел намысын асқақтатып жүрген сайып қырандарымыздың бірі Батыр Жүкембаевты біз қарапайым тәрбиелі азамат ретінде білеміз. Бұл қасиеттерін ол тағы бір мәрте таныта білді. Ол кәсіпқой бокста енді ғана танымалдана бастады. Асып-тасып тауып жүрген миллиондар да шамалы. Бірақ бұған қарамастан Жүкембаев еліміздегі жағдайы төмен отбасыларға көмек көрсету мақсатында қайырымдылық акциясын жасады. Осы шара аясында боксшы Астана қаласының маңындағы көп балалы анаға ақшалай көмек көрсетті. Арнайы сол кісінің үйіне барып, балалармен танысып, жағдайды көзбен көріп, өз командасы атынан қомақты қаржысының қолынан тапсырды. Мұнымен өзінің жомарттық қасиетін халқының жағдайына алаңдай алатын жайсаңдығын танытты. Әрине, батыр тапсырған бұл қаржы аталмыш отбасының өміріне түбегейлі өзгеріс енгізе алмас. Дегенмен, шын жүректен көрсетілген көмек көп балалы ананың бір тесігін жамауына жеткілікті. Бұл басқа да біздің қалталы азаматтарға үлкен үлгі болу керек. Әйтпесе адалы бар, арамы бар, мыс-мыс ақшаларын астыларына басып, біреуге бермек түгіл өздерінен қызғанып жүрген талай адамдар бар. Олардың жанында батырдың ісі нағыз адамгершілік. Жарайсың жігітім, атың затыңа сай екендігін тағы бір мәрте дәлелдедің. Асқақтай бер. IBF және IBO тұжырымдары бойынша әлем чемпионы қазақстандық Геннадий Головкин мен WBC франчайз және WBA супер чемпиондық белбеулерінің иегері мексикалық Сауль Канело Альварес 3-ші кездесу бойынша 2020 жылы келіссөздерін бастайды. Бұл туралы DAZN компаниясының вице-президенті Джо Марковски хабарлады. Біз әрқашан байланыстамыз. Канело мен Головкин арасында бітпеген істері бар екендігі анық. Оның үстіне фанаттар да 3-ші жекпе-жекті көргісі келеді. Артта қалған екі кездесу бойынша да әлі күнге дейін түрлі пікірлер айтылуда. Нәтижесінде біз 3-ші кездесудің өтетінін қалаймыз. Мұны Канело жақсы біледі. Бұл жоспардың орындалуы олармен жасаған қарым-қатынасымыздың ішіндегі ең маңызды тармағы болып саналады, дейді Марковски The Sun басылымына берген сұхбатында. Егер Канело Ковалевті ешқандай мәселесіз ұтатын болса, біз бірден келісім үстеліне отырып, 2020 жылғы жоспарды талқыға саламыз, деді функционер. Бұл жігіттер 2017 жылы кездескенде тең нәтиже тіркелген болатын, ал бір жылдан кейін өткен екінші жекпе-жекте төрешілер күмәнді шешіммен Канелоға жеңісті беріп жіберді. Қазақстандық үшін бұл алғашқы жеңіліс болып, бар атақтарынан айырылған еді. Қыркүйек айында боксшылар трилогия жасайды деп күтілген болатын. Бірақ Канело қазір түрлі сылтаулармен Геннамен кездесуден қашып жүр. Керек десеңіз, Головкинмен кездеспеу үшін ол жартылай ауыр салмақ қотып Ковалевпен шығуға шешім қабылдады. Өйткені ол ресейліктен жеңілсе де өз белбеулері еншісінде қалады. Жеңсе қарсыластың атақтарын еншілемек. Міне, Канело дегеніңіз осындай қу түлкі. Ал оның промоутері Оскар Делахояның қулығына да құрық бойламайды. Бірінші орта салмақ бойынша бокстасатын қазақстандық профи Мадияр Ашкеевтің қарсыласы өзгерді. Естеріңізде болса, біз бұл жігіт 9 қараша күні Калифорния штатындағы Гавайанс Гарденс қаласында 33 жасар американдық Клеотис Пандарвиспен жолығады деп айтқан едік. Жекпе-жекке WBC, US, NBC белбеуі қойылатын болған. Енді BoxRec сайтының ақпаратына сенсек, Ашкеев мексикалық Фернандо Кастанадамен жолығатын болып отыр. Бұл қарсыласта оңай шағылар жаңғақ емес. Еншісінде 26 жеңісі бар. Оның 17-сі нокаутпен, 13 рет жеңіліске ұшыраған. 10 раундқа созылатын жекпе-жекке әзірге ешқандай белбеу қойылмаған. Мадияр соңғы рет 5-ші шілде күні Алматыда Қанат Исламның бокс кешінде жұдырықтасып украиналық Игорь Фанианды жеңді. Кастанеда болса 2019 жылдың ақпанынан бері рингке шықпаған. Соңғы рет ол Багам аралдарының өкілі Ториана Джонсонмен бокстасып, кездесу тең аяқталған еді. Бейне материалына сала лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтардан құралақан қалмайсыздар. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Әрқашан спорт әлемінде тек жеңістермен жолығайық.